обновлениенің қай версиясы білу үшін міне журнал обновлений Windows 10 деп интернетке жазсаңыз шығады. Міне. Так, оның басқа жолы да бар. Жалпы обновлений жасау үшін пуск-ке басасыздар, параметрі деге кіресіздер. Міне осының бәрі обновлениялар. Мен байқадым, біреуде обновление әпше жасалмаған 16 жылдан бері. Деген 1-2 4 5 деген қана обновление жасалғаннан кейін мына настройканың бәрі шығады. Ноутбук болсын, компьютер болсын, системаңыз тез болады кәдімгі өте. Так, обновление и безопасностьге кіреміз. Мына жерде проверить наличие обновлений деген бір, я обновление тексереді, өзі жүктейді, я обновление деген телефоныңызға жаңадан App Store-да версиялар келеді ғой, сол сияқты Android-та жаңа версиялар келсе, бұл жерде де дәл сондай жаңа версия келсе, міне, менде последний, у вас в основном все последние обновления. Время последней проверки сегодня 13:48, міне, көріп отырсыздар. Мына обновление, яғни обновление скачать деп тұрады. Жалпы обновление өзі ақ жасап береді, сізге жаса деп маза бермейді. Міне соңғы мені сізде қандай обновление орналасқан үшін мына жерден қарайсыздар. Сведение о сборке деген бар міне. Міне осы жерде менде 19:09 деп тұр міне версия. Көрем, артқа барам, мысалы сіздер көрсетіп отырғаным ғой. Подробнее деп айтсам болып шығады. Жалпы мына вкладка ғой. Күтік. Міне. Так, менде көрдіңіздер. Сведение о сборке операционной системы. Міне. Версия 19:09. Міне. Менде 19. Пока мына обновление келген жоқ. Соңғы 9 июньде шыққан. Міне. Көруге болады. Қандай өзгерістер бар. Устранение болдық дейді. Активация. Мынау деген сияқты. Міне осыны жасауға болады. Егер сізде лицензионный операционный система болса, онда обновление жасай беріңіздер. Егер операционный система лицензионный болмаса, жалпы Windows 10, онда сіздерді мына жерде активация жасаңыз деп тұрады, соғанда да хабардар болып қойын. И сосын мен жауап бермеймін, обновлениеден кейін компьютер ноутбугіңізге бірдеме болып қалсайын. Өзгерістер болады, енді бірдеме болып қалады деп айтып отқан жоқпын. Жалпы түбегейлі өзгеріс болады, обновление жасау керексіздер жалпы. Бірақ мен айтты деп менен көріп жүрмеңіздер, яғни ответсіз өзіңіз нетесіздер. Оны Microsoft өзіне жалпы өтетесіз тікелей маған емес, яғни сен жаса деп айттың, мен жасап едім, осындай бірдеме болып қалды деген айту жоқ.